10. сынып информатика пәні. Номер 8 сабақ. Блокчейн технологиясы. Бүгінгі сабақта блокчейн технологиялары пайдаланатын негізгі салаларын, блокчейн технологияларының даму болашағын білетін боласыңдар. Блокчейннің түрлері. Бұл технологияда сервистер мен қосымшалардың бірнеше түрі құрылуы мүмкін болғандықтан, жеке және жария блокчейн болып бөлінеді. Майнинг блокчейнінің екі түрі ішінде маңызды ұғым. Блокты блокчейнге бекіту, өзгерту мүмкін емес процесс майнинг деп аталады. Майнинг қалай жұмыс істейді? Қатысушылар блокчейн желідегі транзакция туралы жариялағанда, компьютерлер транзакция параметрлерінің негізіндегі күрделі математикалық жұмбақты шешу үшін жарысқа түседі. Жеңімпаз компьютер транзакцияны блокчейнге бекіту туралы хабарлайды. Егер басқа компьютерлер транзакция шеңберіндегі тауарлар бұрын қолданылмағанын растаса, ол қабылданады. Мұндай процесс, мысалы, блокчейнді қолданатын алаңда бір концерт билетін екі рет сатуға мүмкіндік бермейді. Жеке блокчейн арнайы болып саналады, және жеке бизнесті дамыту үшін құрылады. Бұл технологиялар жабық және орталықтандырылған өз жасушылары оған қолдау көрсетеді және бақылайды. Корпоративтік мақсаттарға бағынады. Жеке блокчейннің қатысушысы болу үшін белгілі бір шарттарды орындау керек. Жаңа блоктарды тек белгілі сертификатталған қолданулар ғана мойындай алады. Блокчейннің көпшілік жүйелеріне кез келген адам қосылып, майнер атана алады. Өйткені оларға қоғамдастықтың өзі әкімшілік етеді. Блокчейн бізге не үшін қажет деп ойлайсыздар? Қазіргі уақытта біз ақпарат беру үшін орталықсыздандырылған платформаны, яғни интернетті қолданамыз. Бірақ құндылықтарды беру туралы сөз болғанда біз банктер сияқты ескі үлгідегі орталықтандырылған қаржы мекемелерінің қызметтеріне жүгінуге мәжбүр боламыз. Тіпті онлайн төлемнің заманауи тәсілі әдетте қолданушылардан банктің шотпен немесе кредиттік картамен беруді талап етеді. Блокчейн технологиясы осы делдалдарды жою мүмкіндігін ұсынады. Ол транзакциялардың есебін жүргізеді. Тараптардың жеке тұлғасын белгілейді және келісімшарттар жасайды. Дәстүрлі түрде бұл операцияларға қаржы мекемелері мен банктер жауап береді. Оның мәні зор, өйткені бүкіл әлемде қаржылық қызмет көрсету секторы нарықтық капиталдандыру бойынша экономиканың ең ірі саласы болып табылады. Транзакция бір деңгейлі желі тораптарына таратылады. Және хабарларды келісуге арналған немесе басқа ақпараттан тұратын транзакцияларды жасау. Одан кейін желі тораптары транзакцияны және қолдаушының мәртебесін тексереді. Келесі келісімшарттарды жазбаларды қосалғанда верификацияланған транзакция болады. Одан кейін жаңа транзакция тізіміндегі деректер блогын құруға арналған басқа транзакцияларға қосылады. Одан кейін жаңа блок қашанда блоктардың қолданыстағы тізбегіне қосылады. Содан кейін өзгерістерді енгізу мүмкін емес болады. Соңында транзакция орындалады. Блокчейннің мынадай артықшылықтары бар. Орталықсыздандыру, толық ашықтық, құпиялылық, сенімділік, мұраласу. Орталықсыздандыру деректерді сақтаудың басты сервері жоқ. Барлық жазба жүйенің әр қатысушысында сақталады. Толық ашықтық. Бұнда кез келген қатысушы жүйедегі барлық транзакцияларды бақылай алады. Құпиялылық. Барлық деректер цифрланған қалпында сақталады. Қолданушы барлық транзакцияларды бақылай алады.
бірақ ол әмиянның нөмірін білмесе, ақпарат алушы немесе жіберушіні анықтай алмайды. Операцияларды жүргізу үшін бірегей кіру кілті қажет. Сенімділік. Рұқсат етілмеген өзгерістерді енгізудің кез келген әрекеті алдыңғы көшірілмелерге сәйкес келмегендіктен қабылданбайды. Деректерді заңды өзгерту үшін жүйе берген растаған арнайы бірегей код қажет. Ымыраласу. Жүйеге қосылатын деректер басқа қатысушылар тексереді, олар хешті қайта есептейді. Технологияның кемшіліктеріне ауқымдылығын жатқызуға болады. Қазіргі блокчейн қысқа уақыт ішінде транзакциялардың көп санын қамтамасыз ете алмайды. Мысалға, MasterCard және Visa төлем жүйелері секундына 45 мыңға жуық транзакцияны өңдейді. Ал биткоин небәрі 7-ін ғана орындай алады. Сондай ақ, желі компьютерлерінде сақталатын базаның салмағы күн сайын артып келеді. Бұл алгоритм негізінде жұмыс істейтін желілер туралы әңгіме болған кезде электр желілеріне өте үлкен жүктеме түседі. Барлық осы күрделі есептеулер компьютерлерді көп энергия жұмсауға мәжбүрлейді. Блокчейннің әлсіздігі туралы сөз болғанда, сарапшылар шабуыл ықтималдығын 51% деп көрсетеді. Басқаша айтқанда, егер желіге қатысушылар тобы есептеуіш қуаттардың 51%-ын қолына шоғырландырса, ол өз үшін пайдалы транзакцияларды ғана растай отырып, өз мүмкіндігінде әрекет ете алады. Алайда бұл үшін өте қуатты ресурстар қажет болады. Бұл идеяны іс жүзінде жүзеге асыру өте қиын болып келеді. Оқушылар, ендігі кезекте бейне жазба көрейік. Ақшасыз өмір өмірме дейтін әзіл сөздің астарын балабақшада ботқаға тойып отырған балақайға дейін біледі. Қалай десек те, әмиянымызда теңгенің толып тұрғаны кімге ұнамасын. Әмиян демекші, қолмен ұстамайтын, яғни банк карталары арқылы да төлем жасайтын уақыттамыз. Ал қазір тек банк қана ақшаны баспайды, арнайы кодты ойлап тауып, өзі-ақ басып шығара береді. Сонымен біздің айтпағымыз криптовалюта. Ол ақшаны қолыңызға ұстай алмайсыз, және қалтаңызға да сала алмайсыз. Осыдан 10 жылдай уақыт бұрын оның пайда болғаны туралы ақпаратты барлық білет. Ал соңғы 2 жыл ішінде өз елімізде де жиі айтылып, ол не деген сұраққа жауап іздеп кеттік. Ал осы уақыт аралығында оның не екенін қаншалықты ұғалдық. Ғасыр жетістігі болып отырған технологиялардың дамуы кез келген салаға өз әсерін тигізіп жатқанын барлығымыз естіп, көріп біліп жүрміз. Электронды төлем жасау арқылы қалыпты процеске электронды ақшалар уақыты келуде. Бұл тұрғыда отандастарымыз үшін қаржылық сауаттылық мығым болуы қажеттігі айтпаса да түсінікті. Жиі айтылып жүрген криптовалюта дегеніміз не? Оны қалай қолданамыз? Бүгінгі тақырып осы. Шын өмірде алтынның құны неліктен бар? Себебі оны өндіру қиын. Қағаз ақшамыз сол алтын құймасының бар екендігі туралы куәлік. Ендеше тап осындай жүйенің виртуал нұсқасын елестетіңіз. Қандай да бір математикалық жүйе бар. Онда белгілі бір шектеулі қазына бар. Ол қазынадан үлес алудың шарты компьютерлік есептеулер жүргізіп отыруы. Компьютерде адам сияқты әлсіз немесе күшті жұмысшы болуы мүмкін. Соған орай виртуал қазына да сәйкесінше көлемде табат. Криптовалютаның жалпы кескіні осындай. Криптовалюта деген ұғым 2009 жылы пайда болды. Оны қолданысқа Сатоши Накамото деген лақабатпен танылған бағдарламашы енгізді. Мамандардың сөзіне сенсек, әлемде криптовалютаның 700-ге тарта түрі бар. Криптовалюта жаңа технологиялар мен үкіметтің бақылауынсыз жүргізуге негізделген төлемдер. Ал математикалық жүйе дегенге келейік. Кез келген криптовалюта майнинг деп аталатын процестен құрылады. Оны иелену үшін майнерлер қиын математикалық басқатырғыштарды компьютермен шеше отырып жарысады. 10 минут сайын жеңімпаз анықталып, 25 биткоинмен марапатталады. Осылайша электронды ақшаны ұтып алу мүмкіндігі де қарастырылған. Оны кейін ақшаға айналдырып, табыс табудың мүмкіндігі зор. Тек бұл ғана емес, интернет валютасын
бағасына қол жеткізудің көптеген жолдары бар. Мәселен, қызмет көрсету және тауар төлемі ретінде алу, сатып алу жеке тұлғалар арасында биткоин мен алмасу қарастырылған. Онымен интернеттегі тауарлар мен қызметтерді анонимді түрде сатып алуға болады. Оқушылар, енді сіздерге сұрақ. Блокчейн деген не? Блокчейннің негізгі ұғымдарын сипатта. Биткоинның негізін қалаған кім? Блокчейннің көмегімен деректерді беру процесін сипатта. Кері байланыс. Оқушылар сабақ бойынша кері байланыс жасаса, не білдім, нені үйрендім. Түсініксіз болып қалған нәрсе, нені жетілдіру керек. Үй жұмысы, үйге тапсырма. Оқушылар, биткоин алғашқы криптовалюта атты шағын зерттеу жүргізіңіздер. Және де нәтижесін таныстырылым, бүктеме альбом, веб-беттер бойынша рәсімдеңіздер.